Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында жұманың алғашқы күнінің қорытынды жаңалықтары. Жаңалықтызгішілері Ерша Жаскелеңілі. Және Нұргүлжан Келдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басы тақырыптар. Қазақстан ғылымын дамыту мақсатында Дүниежүзілік банкі 110 миллион ақш доллары көлемінде грант бөліп отыр. Оңтүстік кореялық дәрігерлер батыс қазақстандық әріптестеріне шеберлік кластарын өткізді. Мектепке қызу дайындық жүруде. Бүгінде мектеп формасын әр ата-ананың қалтасы көтере ме? Қазақстан ғылымын дамыту мақсатында Дүниежүзілік банкі 110 миллион ақш доллары көлемінде грант бөліп отыр. Бұл қаржы ел бизнесін дамыту мақсатындағы инновациялық жобаларды қамтымақ. Осылайша ел ғалымдарына өз мүмкіндігін жүзеге асыруға жол ашылып отыр. Бұл байқауға шетел ғалымдары да қатысатын болады. Бүгін журналистер қауымын жинаған Білім және ғылым министрлігі, Дүниежүзілік және кәсіпкерлер палатасы өкілдері жаңа бастама жайында айтып берді. Енді ағымдағы жылдың 31 тамызынан бастап ғылыми жобаларды қабылдау жұмысы басталады. Онда өздерінің ғылыми жаңалықтарын алып келген топтар мен ғылыми ұжым арасында гранты қаржыландыруға байқау өткізу көзделуде. Бұл жоба бойынша құжаттар мен өтініштер 31 желтоқсанға дейін қабылданбақ. Толығырақ Астанадағы Әселім Әбілдинова баяндайды. Бұл коммерцияландыру жүйесі арқылы тиімді инновацияларды ынталандыру жобалары болмақ. Дүниежүзілік банктің қайтарымсыз гранты 3 жылға беріледі. Оның ең көп мөлшері аға ғылыми қызметкерлер тобы үшін 230 миллион теңге, кіші ғылыми қызметкерлер тобы үшін 180 миллион теңгені құрайды. Бизнес қауымдастығы үшін бұл таптырмайтын мүмкіндік, дейді кәсіпкерлер палатасының басшылығы. Ұсынылатын ғылыми жобалар ел бизнесін дамытуға бағытталмақ. Бұл жерде кейбіреулер ойлауы мүмкін, бұл тек қана ғылыми институттар немесе бір орталықтар ғана қатыса алады, немесе солар бастама жасайды. Дәл бұл жобаның ерекшелігі бизнес бастама жасауға болады. Өздері ғалымдар тартып, тек қана мемлекеттен емес, шетелден тартып, жаңалықтарды ашып, оны өндіріске қосып, жаңа өнімдер шығарып, оны алдағы уақытта сатуға мүмкіншілік бар. Өздеріңізге белгілі, өзіміздің шығарған инновация ол бізге арзан түседі. Шетелден алып келген инновацияны бізге 25 есе артық сатады. Біздің елде ғылымды мемлекет тарапынан қаржыландыру ішкі жалпы өнімнің 1% ғана құрайды. Ал дамыған елдерде бұл 3%-ға жеткен. Академик Жұрыновтың айтуынша, отандық ғалымдардың жобасы көп жағдайда нәтижесіз қалып жатады. Біздің тәуелсіздік алғалы бері 25 жылдың ішінде көптеген ғылыми зерттеу жұмыстары аяқталып, жақсы нәтижелермен бітіп, бірақ өндіріске енбей жатыр. Оның негізгі себебі екеу. Бірінші, біздің көптеген өндіріс орындары шетел инвесторларының қолына өтіп кетті. Үлкен зауыттар, олар Қазақстанның ғалымдарының әлгі ғылыми зерттеу жұмыстарын енгізуге онша көңіл бөліп жатқан жоқ. Ғылыми жобаларды қаржыландырып отырған Дүниежүзілік банк бұл бастаманың аяқсыз қалмайтынына үмітті. Біздің тәжірибеміз бойынша ондай кепілдікті ешкім бере алмайды. Бірақ Дүниежүзілік деректер бойынша осындай жаңағы ғылыми зерттеулерге қаржыландыру нәтиже бойынша көбінесе 10%-дан аспайды. Бірақ Қазақстанда біз бұдан кішкене сәл көбірек мүмкіндік көріп отырмыз. Не керек, кенжелеп қалған отандық ғылымға бұл бір мүмкіндік. Тек ғалымдар ұсынған инновациялық жобаларға бөлінетін қаржы ашық және әділ бөлінсе, сондай ғылыми жобалардың нәтижесін көре алсақ деген үміт бар. Әселім Әбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Бүгін ТДК 42 телеарнасының астаналық бөлімшесін ашылғанына 10 жыл. 2005 жылдың 15 тамыз күні Батыс Қазақстан тәуелсіз. Жекеменшік ТДК 42 телеарнасы Астананың төрінен өзінің шағын отауын құрды. Аймақтық арнаның елордадағы бөлімшесіне жайық өңірінің халқына ел төрінен жоғарғы деңгейде қабылданып жатқан іс-шараларды күн сайын жеткізіп отыру міндеті жүктелді. ТДК 42 телеарнасының Астанада республикалық алып арналармен бірге қайнасып кетуі оңайға соққан жоқ. Алдымен Ақорда, үкімет барлық министрліктердің баспасөз қызметтерімен келіссөз жүргізіп, шараларға шақырып тұруына қол жеткіздік. Осылайша жұмыс қызды. Қазір Астана бюросынан Оралға күнде 2 тілде 4 материал жолданып отыр. Ақорда үкімет парламент халықтарын үзбей насихаттап отырған бөлімше бизнес қауымдастығымен де тығыз байланысты. Біздің тілшілер Батыс Қазақстан облысына қатысты кез келген мәселе бойынша министрлерге
депутаттарға тікелей сұрақ қойып, оның шешілу жолдарына өз себебін тигізіп жүр. ТДК 42 телеарнасының астаналық бөлімшесінің іргетасын қалаған Бибігүл Сағынғалиқызы астанада аймақтық арнайы мойындату оңай шаруа болған жоқ дейді. Из региональных каналов это единственный корпункт. ТДК 42 телеарнасы елордада өз бөлімшесін ұстап отырған жалғыз арна. Ақорда үкімет парламентте тіркелген. Республикалық деңгейде хабар таратып отырған жайымыз бар. Біздің бөлімше тілшілері бірде-бір республикалық деңгейдегі отырыстарды, баспасөз мәслихаттарын жібермей жіті назарда ұстап хабар таратуда. Әсіресе Батыс Қазақстан облысына қатысты мәселелерді көтеріп, оның шешілуіне септігін тигізуде. Осы 10 жыл ішінде ұжым өз кәсіпқойлығын көрсете білді. Оның бір дәлелі орталық органдардың жоғары бағасын алуда. Ұжым жұмысына шығармашылық табыс тілеймін. Өткір ойлы сюжеттер көбейе берсін. Оңтүстік кореялық дәрігерлер Батыс Қазақстандық әріптестеріне шеберлік кластарын өткізді. Облыстық клиникалық емханада шетелдік Мин клиникасының хирургтері 4 ота жасаған. Жергілікті дәрігерлер бұл дәстүрді өз біліктілігі мен тәжірибесін арттыру мақсатында әлі де жалғастырмақ ниетте. Қонар Мұсағалиева жалғастырады. Жергілікті эндокринолог дәрігерлердің айтуынша, аймағымызда эндокриндік патологиялардан көптеген адам зардап шегуде. Оның басым бөлігі әйел адамдар екен. Тек біздің облысымыздың өзінде жыл сайын қалқанша безіне 60-тан астам ота жасалады. Эндохирургия саласындағы қалқанша безін емдеуде әлемдік тәжірибе жетістігімен бөлісуді мақсат еткен оңтүстік кореялық Мин клиникасының бас директоры, Сеул университеті профессоры Ким Джон Миннің жетекшілігімен жергілікті дәрігер эндокринологтерге арналған шеберлік сыныптарын өткізіп, облыстық емхана емделушілерін тексеріп, кеңестер берді. Ал игі шараның бастамашысы болып, сонау оңтүстік Кореядан дәрігерлерді әкелген Алимова Галина, шетелдік хирургтармен бірге Қазақстанның барлық қалаларын аралап, құны 4000 доллар тұратын отаны тегін өткізуді жоспарлауда. Өзімнің елімде қанша ақылды дәрігерлер бар, неге біздер соларға жетпеске? Неге біздер солардан үйренбеске? Бірақ қалай жол ашу керек? Соны өзім ойлап таптым. Кездестім врачтарменен, осындай-осындай ойым бар. Бұл кісілерге дейтін жету өте қиын. Бірақ ақылмен оймен жеңсең бәріне қолың жетеді екен, соны сездім. Содан кейін мен ойымды бәрі врачтарға, профессорларға айттым, осындай ойым бар дегенде. Сосын келіскен кісілер де бар, келіспеген кісілер де бар. Бірақ та Сеулдың ішіндегі бүкіл университет больницасы қазір менің жоспарым менен іс атқаруда. Ота эндоскопиялық тиреидектомия әдісімен хирургиялық құралдар арқылы қалқанша безіне өтіп, эстетикалық тұрғыдан керемет нәзік жасалады екен. Бұл хирургиялық араласудың қауіпсіздігі де жоғарғы деңгейде. Аталмыш отадан соң мүлдем тыртықта қалмайтын көрінеді. Сонымен қатар дәрігерлердің айтуынша, отадан соң науқас қалқанша безінің ауруынан 99%-ға сауығып кетеді. Бірге операция істейді. Біздің дәрігерлер соларын бір күн жаңағыдай барып, тағы да солармен бірге үйренеді. Сол керек операцияларды енді 100% бәрін алып кетеміз деп айта алмаймыз, оған да уақыт керек, бірақ кейбір операциялар, сондай мында жасалмайтын операциялар осы жерден жасаймыз. Отандық дәрігерлер болса, елімізге табан тіреген абзал жандармен тәжірибе алмасып, біліктілігін одан әрі арттыруды мақсат етуде. Айта кетелік, таяуда Оралға Орынбор қаласынан білікті көз дәрігерлері келмекші. Қонар Мұсағалиева, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Мектепке дайындық қызу үстінде. Ата-аналар үшін балаларын жаңа оқу жылына дайындық барысында тек кеңсе тауарларын алып қана қоймай, сонымен қатар жаңа мектеп формасын иелену қажеттігі туындап отыр. Мектеп формасының бағасы тиімді ме және бағасының сапасы сай келе ме? Бұл туралы тілшіміз біліп қайтты. Назар аударайық. Жыл басында Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі орта білім беру мекемелеріндегі міндетті мектеп формасына қойылатын бекіткен талаптарға сай мектеп формасының түсін, фасонын, юбканың ұзындығын таңдауды білім беру мекемелері мен қоғамдық кеңес айқындап, ата-аналар жиналысының хаттамасымен бекітуі керек. Бүгінгі күні тиісті дүкендер сатып алушыларға мектеп формасының түсі де, түрі де алуан түрлі кең таңдау ұсынып отыр. Бағалары да сәйкесінше өзгеріп тұрады. Девочку, это сарафан 7700. Мектеп формасы жайлы да қолайлы, әрі жұмыс күні үшін ыңғайлы болуы тиіс. Оқушылардан мектепке сай форма кию талап етіледі. Біз отандық өнімнен тігілген формалардың алуан түрін ұсынамыз. Мысалға, жейде мен сарафаннан тұратын бірінші сыныпқа барушы қыз бала комплектісі 10-12 мың теңге тұрады. Оған қоса сонымен қатар спорттық киім және аяқ киім болуы тиіс. Біз бұған дейін бағалары да, сапасы да төмен киімдерді сатып көрдік. Алайда ата-аналардың ақырында сапалы киімге бет бұрғанын байқаған соң, сапасына сәйкес бағаны қоюға бел будық. Айта кетелік, қалалық білім бөлімінде отбасы жағдайы төмен, ата-аналардың қарауынсыз қалған балаларға және көп балалы отбасыларға мемлекет атынан қолдау көрсетілетіні хабарланды. Қайырымдылық айлығы жүріп жатыр, өздеріңіз білетіндей мектепке жол ақысы
Бұнда жалпы бюджеттен, жалпылай оқыту қорынан 119 миллиондай қаражат бөлініп отыр. Соның ішінде жаңағы балаларды ыстық тамақпен қамту, киім-кешек алып беру, канцелярлық қажетті құралдар, жабдықтар алып беру, соның бәрі осы жыл бойына игерілетін құжат. Десек те, жаңа мектеп формасының жаңа бағалары ата-аналарда түрлі пікір туғызуда. Мен биыл енді балам менен қызымды, қызымды 9-шы класқа, баламды 6-шы класқа дайындап жатырмын. Осы спецмагазиннен киім алып жатырмын, оқуға енді. Енді қызыма 15 мыңға шықты. Екі киім алдық, юбка мен жакет. Біз үшін енді 3-4 бала киіндіретін адамдарға енді ондай арзанды емес, енді қымбатты емес болар, енді білмеймін. Енді балаға енді 10 жастағы балаға 20 мың жарымның костюмін алып жатырмын, енді кішкене қымбаттау. Дегенмен де оқушының мектеп формасын 20 мың теңгеге немесе 40 мың теңгеге сатып алу әр ата-ананың таңдауы мен қалтасының қалыңдығына байланысты болып отыр. Айдана Мауленқызы, Айбола Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермендер, назарларыңызға қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар. Бүгін Алматыға жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов келді. Алматы халықаралық әуежайында үкімет басшысы, Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек, Қазақстан Республикасының энергетика министрі Қанат Бозымбаев, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов, жергілікті және аумақтық мемлекеттік органдардың өкілдері сондай-ақ басқа да жоғары қызметтегі тұлғалар қарсы алды. Ең алдымен Кәрім Қажымұқанұлы Алматы халықаралық әуежайының ұшу алаңы маңында орнатылған арнайы стендті тамашалады. Мұнда сөз алған Алматы қаласы әкімінің орынбасары үкімет басшысының оңтүстік Астанадағы әуежай, теміржол вокзалдары және автобекеттердің қауіпсіздігі бойынша атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырды. Бұдан кейін Мәсімов Алматы қаласының Медеу ауданында орналасқан инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймағына жүріп кетті. Айта кетелік, бүгін үкімет басшысы Алматыда бірқатар нысандарды аралайды. Бұл күндері Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында өтіп жатқан 31-ші жазғы Олимпиада ойындарында Қазақстан тарихында жүзуден тұңғыш рет Олимпиада чемпионы атанған 21 жастағы Дмитрий Баландин туған қаласы Алматыға оралды. Халықаралық әуежайдың VIP-терминалында жеңімпазды Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек, сондай-ақ Дмитрий білім алатын осы Әл-Фараби атындағы университет студенттері, ректоры, спорт саласындағы ұйымдардың өкілдері, жас спортшылар, қала тұрғындары, барлығы 300-ден астам адам зор қуанышпен қарсы алды. Қолдарына транспаранттар, плакаттар мен көк байрақ ұстанған жастар Дмитрий VIP-терминалдан шыққан бетте «Баландин чемпион, алға Қазақстан» деп ұрандатты. Өз кезегінде Дмитрий Баландин қала басшысына және чемпионды қарсы алуға келген барша азаматтарға ризашылығын білдірді. Бұдан кейін жанкүйерлер Дмитриймен фотоға түсіп, одан жапа-тармағай қолтаңба алуға кірісті. Айта кетелік, бүгін Баландинмен бірге Алматыға оның ата-анасы мен жеке бапкері Алексей Казаков, сондай-ақ шалқалап жүзуден қазақстандық спортшы Екатерина Руденко, бас жаттықтырушы Олег Вагизов ұшып келді. Дмитрий Баландин Рио-де-Жанейро қаласының олимпиадалық жүзу орталығында өткен жарыста 200 метрге брас әдісімен жүзу бойынша олимпиада чемпионы атанды. Оралда сұйытылған газ сату бағасы өсті. Бұл туралы табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау жөніндегі комитеттің департаментінде хабарланды. Табиғи газдың құнын ұлғайту туралы хабарламаны Тәуекел жауапкершіліктері серіктестігі және Алау жауапкершіліктері серіктестігі жіберген болатын. Олар табиғи сұйытылған газды жеңілдікті бағамен алады. Тариф өсімінің себебі деп газдың көтерме бағасы 2 есе өсуін атауға болады. По итогам рассмотрения департаментом департаменттің сұйытылған газдың бағасының өсуі туралы үндеуді тыңдаған соң және Тәуекел жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көгілдір отын бағасын 1.6 есе өсіру туралы сұранымына сәйкес сұйытылған газдың бағасын 38%-ға, яғни 1 литріне 54 теңгеге дейін өсіру туралы шешім қабылданды. Өткен аптаның сенбісі күні құрылысшылардың кәсіби мерекесі облыс әкімінің орынбасары Бағдат Азбаевтың қатысуымен Қазақ драма театры төрінде салтанатты жиын түрде аталып өтіліп, құрылыс саласында еңбек етіп жүрген бірқатар азаматтар құрметті құрылысшы, құрметті сәулетші төсбелгілерімен марапатталды. Әрмен Қарай, арна тілшісі Ақбота Болатқызы тарқатып береді. Аймағымызда сәулет өнерінің үздік үлгісімен салынып жатқан ғимараттар қатары елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Нұрлы жол болашаққа бастар жол» атты Қазақстан халқына жолдауындағы тұрғын үй инфрақұрылымының нығаю сатысында қарқын алып келеді. 2015 жылдың өзінде Батыс Қазақстан облысында қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасы шеңберінде тұрғын үй және инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым құрылысына ұлттық қор мен республикалық бюджеттен 4.5 миллиард теңге толығымен игерілсе, 261.9 шаршы метр, яғни
525 пәтер қолданысқа берілген. Үстіміздегі жылы да біраз жұмыстар жалғасуда. Қаржыландыру көздерінен 1445 пәтер пайдалануға беруге қарастырылып отыр. Өңірдегі әлеуметтік нысандарының құрылысына КПО BV компаниясының қатысуы зор үлес кие. Айталық аталған компания Батыс Қазақстан облысы Бөрлі ауданы, Березовка және Бестау елді мекендері тұрғындарын көшіру ісін бастап кетті. Аймағымыздағы құрылыс саласының барлық қызметкерлерін бүгінгі мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтай отырып, отбасыларыңызға амандық, еңбекте табыс, шығармашылық шабыт тілеймін. Құрылыс индустриясы экономиканың негізгі іргетасы болса, құрылысшы өркениет көшінде тұрған мамандық. Кез келген елдің экономикалық күш қуаты мен әлеуметтік тұрақтылығы құрылыс саласының дамуына тікелей байланысты. Сондықтан құрылысты экономиканың локомотиві деп атау заңдылық. Орал қаласының ажарлы келбетін өрнектеп, облыс орталығының өзіне тән сәнін айшықталуына 40 жыл бойына үлесін қосқан Ұлы Отан соғысының ардагері, ардагер құрылысшы Хамза Сафин құрылыс саласындағы өз еңбек жолын мастықпен еске алады. Осынау күрделі де қауіпті мамандықты таңдаған кейінгі буынға үлкен қажыр қайрат пен табандылық және жоғары жауапкершіліктің болуы басты талап, дейді ол. Біздің қаламыз, біздің ауылдарымыз бәрі гүрлеп өсіп жатыр. Құрылысшылардың қазір қисапсыз әсімділігі, көпшілігі бәрі осы халыққа керек ғимараттар салынып жатыр. Енді одан үлгідесек, біздің астанамыз, біздің елбасымыз біздің арамызда ең алдыңғы қатардағы ең үлкен құрылысшымыз сол Нұрсұлтан Әбішұлы Қазақстанды құрды. Астананы құрды біздің керемет. Ол дейтін бізге қазір сол Астана қаламыз бізге де бәрімізге өзі бір өрнек болып. Салтанатты шарада өңірдің бір топ құрылысшылары, облыстың құрмет грамотасы, облыс әкімінің алғыс хаты, Қазақстан Республикасы өңірлік даму министрлігінің алғыс хаты, Қазақстан Республикасы өңірлік даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істер комитетінің Қазақстанның құрметті құрылысшы құрмет белгісі, құрмет грамотасы және алғыс хаттарымен марапатталды. Батыс Қазақстан құрылыс қарқыны ерекше дамыған өлке. Сондықтан алда бүгінгіден де биік міндеттер тұр. Құрылыс бөліміне жүктелген міндет те аз емес. Сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, ашық аспан және барлық игіліктеріңізді тілеймін. Жетекші маманы. Салтанатты шара өңір өнерпаздарының мерекелік бағдарламасымен қорытындыланды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Таяуда шаһарымыздың ең сұлу бойжеткені анықталмақ. Орал Аруы 2016 сән байқауына дайындық қарқынды жүруде. Сұлулық сайысының биылғы жылғы басты ерекшелігі шетелден киноиндустрия саласының майталмандарының келуі болмақ. Байқау жеңімпазын қандай сыйлық күтуде? Сайысқа қанша ару қатыспақшы? Толығырақ тілші сюжетінде. Орал Аруы атағын еленуге биылғы жылы 12 үміткер бақ сынаспақ. Байқау ұйымдастырушыларының айтуынша, дәстүрлі сән додасы биыл Орал қаласының тарихымен терең танысуға арналып, қатысушылар дайындық уақытында шаһарымыздың тарихи мұраларын араламақ. Приглашенные гости, известный кинорежиссер. Биыл сайысқа арнайы қонақтар шақырылмақ. Франциядан белгілі кинорежиссер Рашид Нұғманов келіп, қатысушылар арасынан дарынды аруды кино түсірілімге таяуда Алматыда өтетін Евразия кинофестиваліне шақыратын болады. Сондай-ақ сұлу байқауының шешуші кезеңіне ерекше сыйлығын дайындаған Human Development Group компаниясының бас директоры Асқар Бекбаев та келеді деп жоспарлануда. Сұлулық сайысының тағы бір ерекшелігі қайырымдылық акцияларының көптеп ұйымдастырылуы. Сәні мен сымбаты ұштасқан арулар перинаталды орталықта бірқатар қайырымдылық шараларын өткізіп үлгерген. Арулар мектепке жол акциясына да септігін тигізу мақсатында қалалық мәдениет және демалыс саябағында шаһар тұрғындары мен қонақтарымен естелік суретке түсті. Печатка моментальных фотографий. Дәл қазір тұрғындар Орал Аруы байқауының қатысушыларымен суретке түсуде. Сурет небары 200 теңге болғанымен, бұл ақша көптеп жиналса, аз қамтылған отбасылар үшін мектеп құралдарын алуға үлкен көмек болар еді. Ал заманауи инстабокс құрылғысы әлемнің кез келген нүктесінен суреттерді басып шығара алады.
Ұйымдастырушылар бойжеткендердің бойындағы сыртқы сұлулықтың қарапайымдылық, мейірімділік, қайырымдылық сынды қасиеттермен астасуы тиіс екендігін айтады. Аталмыш шараға байқау қатысушылары да қуана-қуана қатысты. Нағыз ару әрдайым мұқтаж адамға көмек қолын созуға даяр болуы тиіс. Бұл акция әр бойжеткеннің бойындағы игі қасиеттерді дамытуға септігін тигізеді деп ойлаймын. Оралдықтар да бұл науқанға түсіністікпен қарап, қайырымдылық шарасына белсене қатысуда. Орал аруы 2016 сән байқауының финалдық кезеңі 3 қыркүйекте облыстық қазақ драма театрында өтпекші. Ал бас жүлде Парижге жолдама болмақ. Қонар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Сенбі күні кешкісін қаламыздағы Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығының алаңында халықаралық жастар күніне арналған мерекелік шоу бағдарлама ұйымдастырылды. Кеш сәнін қаламыздың жас буын өкілдері, шекаралас елді мекендерден келген өнерпаздар көкейде түсті. Осымен 17-ші рет тойланып отырған мерекені облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының Батыс Қазақстан облыстық азаматтық альянсымен бірігіп ұйымдастыруымен оздырылған шараны оралдық жастар атап өтті. Бұл жолғы концерт қойылатын орын Қадыр Мырзалі атындағы мәдениет орталығы алаңы. Шараға жиылған қала қонақтары мен тұрғындарының саны мыңнан асты. Бүгінгі шараның мақсаты біздің қаладағы талантты жастарды қаламыздың қонақтары мен тұрғындарына өздерін таныстыру, өнерлерімен паш ету. Тағы да бір ерекше айтып өтетін мақсатымыз диджейлер жарысы болады. Біздің шарамыз екі бөлімге бөлінеді. Бірінші концерттік шара, екіншісі диджейлер жарысы. Ол дегеніміз би алаңда диджейлер өз арасында сайысқа түседі. Жалындаған жастықтың мерекесін бірге тойлауға көршілес Ресейден өнерпаздар келді. Атап айтқанда шекаралас Самара, Тольятти, Уфа қалаларынан келген өнер ұжымдары мерекенің сәнін келтіріп жиылған жұртшылыққа көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Біз Орал жастарын мерекелерімен құттықтаймыз. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Біздің атымыздан ән шашуды қабыл алыңыздар. Айналайын қаралғым ай қайдан ордал жаралдым, жұрығымды езіп кетін енді жұқсын қайда тамбамай. Арман, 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 арман ай. Бүгінгі өтіп жатқан шараға шетелден диджей, әнші, бишілер ғана емес, сонымен қатар Wills Brothers байкерлер де келген. Кеш жүргізушілерінің шебер өткізуімен түрлі шоу бағдарламалар, ән, би топтары өнерлерімен бөлісе, жергілікті және көршілес қалалардан келген диджейлер бір-бірлерімен бақ сынасты. Орал жастарын мерекемен құттықтаймын. Кеш өте керемет деңгейде өтуде. Ұйымдастырушыларға рахмет, осындай керемет кеш ұйымдастырып жатқандарыңызға. Барша Орал жастарын шын жүректен бүгінгі мейраммен құттықтаймын. Орал алға! Мереке түнгі бірге дейін жалғасып, отшашумен аяқталды. Айдана Мауленқызы, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласындағы Зенит мәдениет үйінде қала тұрғындары мен қонақтарына арналған табиғи балдың көптеген түрлері және тәтті өнімдерін алуан түрі сұрыпталған жәрмеңке әлі де жалғасуда. Тіл үйіретін тәтті балдан дәм татып, талғамыңыздан шықса, денсаулыққа дәру, ауруға шипа болар, балды сатып алуға болады. Кәсіби омарташылардың еңбегімен жиналған бал өнімдерінің жәрмеңкесіне арна тілшілері де қатысып қайтты. Жәрмеңкені ұйымдастырушылар оралдықтар үшін Фукс және Дубравин омарташыларының Ресей мен Башқұртстан және Алтай аймағынан жиналған пайдалы өнімнің кең таңдауын алуан сұрпын ұсынған. Олардың барлығы да жәрмеңке сөрелерінен табылады. Я постоянный клиент. Бұл жәрменкені жыл сайын тағатсыздана күтемін, себебі мұнда ұсынылған бал ерекше гемдік қасиетке ие. Сонда яқы өте дәмді, барлығынан дәм татып көрдім, өзіндік хош есімен ерекшеленеді. Дәмі өте ерекше екен, сіздерге де кеңес беремін. Тәтті жәрменкедегі жұмыста қарбалас, себебі денсаулыққа пайдалы әселді талғамына қарай таңдап жатқан тұтынушылардың қарасы қалың. Жәрменкенің сәні тек бал ғана емес, сөреге табиғи таза тосаптарда қойылған. Уважаемые жители и гости города Уральска, приглашаем вас. Зенит мәдениет үйінде сити-центрдағы Шығыс базарында, Алтын Алма базарының 4-ші павильонында демалыссыз өтетін бал жәрменкесіне шақырамыз. Сатылымда осы жылы жаңадан жиналған бал да бар. Перга, прополис және басқа да табиғи балдар бар. Естеріңізге сала кетейік, Зенит мәдениет үйінде өтіп жатқан жәрменкеде бір келі балға жарты келі бал сыйлыққа берілетін акция әлі де жалғасуда. Табиғат сыйынан сіз де құр қалмаңыз.
Қаламызда илотом құрылғы зауытының домашний доктор сериясы мен физиотерапиялық құрылғылардың көрмесі өткізілмек. Тамыздың 15 мен 19 аралығында тұрғындар мамандардан білікті кеңес алып, құрылғыларды өндіруші зауыт бағасымен сатып алуға мүмкіндігі бар. Көрме Әбілқайыр хан даңғылы 153 үй талап акционерлік қоғамы номер 22 дәріханасында өткізіледі. Бұл құралдар өте тиімді. Үйде отырып, емделіп, аурудың алдын алуға да болады. Мәселен, қан тамырлары мен құлақ, мұрын ауруларын емделіп, геморрой, простатиттің бетін қайтаруға, жарақат пен күйіктен құтылуға мүмкіндік бар. Ең үздік деген құрылғы Алмак аппараты. Бұл құрал ауруды қайтаруға қауқарлы. Аппарат Алмак применяется для лечения. Алмак физиотерапиялық аппараты жылылықпен және магнитті импульспен әсер етеді. Құрылғы негізінен остеохондрозды деформациялаушы, остеоартрозды, асқазан ішек жолдары аурулары, буын қабынуын, жарақаттың салдарын, жүрек қан тамырларын, варикозды қан ұюын, тромбофилитті және басқа да бірқатар ауруларды емдеуге қолданылады. Сондай-ақ қан қысымының артуын алдын алып, адам ағзасындағы қант мөлшерін түсіруге жәрдемдеседі. Ал мына Унилор танымал аппараты қабыну мен суық тиюден емделуге таптырмас көмекші. Аппарат Унилор применяется при простудных заболеваниях. Бұл аппарат адам ағзасына суық тиюден емделу үшін қолданылады. Құлақ, мұрын, тамақ ауруларынан таптырмас құрал. Аппарат арнайы 4 тілімшеден тұрады. Аталған емдом құрылғыларымен қатар көрмеден Теплон, Мавит, Диамаг деген сияқты аппараттарды да кездестіруге болады. Барлық құралдар зауыт бағасымен сатылады деп көзделіп отыр. Көрме 18 мен 19 тамыз күндері номер 22 дәріханада өткізіледі. Кезекті спорт жаңалықтарына берсек, Ақжай футбол клубы сәтсіз ойындар тізбегін үзді. Осы жолға талдықорғандық Жетісумен бақталасқан ойында командаға жаңа жаттықтырушы Вахид Масудов жетекшілік етті. Жеңіске талас өте қарқынды болды. Вахид Масудовтың айтуынша, бұған дейінгі 7 жеңіліс команданың рухы мен көңіл-күйін түсірді. Алайда дәл осы матчтың тізгінін оралдықтар ойын басында ақ қолға алған еді. Оған дәлел Мирослав Лечичтің пенальти кезіндегі дәл тигізген соққысының шоттың 1-0 қылып өзгертуі. Спасибо всем болельщикам, что пришли вот так. Барлық жанкүйерлерге қолдауларына рахмет айтамыз. Менің ойымша, біздер бүгін жеңіске жете алатынымызды дәлелдедік. Бұл голды мен Лана атты қызыма арнаймын. Ойын соңына қарай одан әрі қыза түсіп, ойыншылар ашық тайталасқа түсті. Бұл жерде судьялардың да айтқан ескертулері көмектеспеді. Ақжайыққа бұл жеңіс үлкен қиындықпен келген еді. Жарко очень сильно. Әрине күннің ыстық болуы ойыншыларға қиындық түсірді. Менің ойымша Жетісуге қарағанда Ақжайықтың жеңіске деген талпынысы көбірек болды. Команданың барлық айтылған нұсқаулар мен талаптарға жауап берген үшін мен алғысымды білдіремін. Алдағы уақытта да жеңістерге жететінімізді сеніммен айта аламын. Жанкүйерлерге де ерекше рахмет айтамыз. Чемпионаттың соңына дейін Ақжайыққа барлығы 9 ойын өткізу керек. Бұл дегеніміз турнирлік кестедегі соңғы орыннан кетпеуге әлі де болса мүмкіндік бар. Айдана Мауленқызы, Ербол Аманжан, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарымыздың кезегін ауа райы мәліметтеріне берсек, осы аптаның соңына дейін аймағымызда ауа температурасы түнде 18-23 градус жылыны көрсетсе, күндіз 30-35 градус ыстық күтіледі. Өткінші жаңбыр мен секундына 20 метрлік оңтүстік шығыстан соғар желдің де күтілетінін айта кеткен жөн. Ал апта соңында ауа температурасы 35-40 градусқа көтерілмек. Алдағы тәулікте тұрақсыз ауа райы күтіледі. Өткінші жаңбыр жауады, найзағай болады. Оңтүстік шығыс желі 20 метр секундке дейін күшейеді. Ауа температурасы төмендейді. Түнде 18-23 градус жылы, күндіз 30-35 градус жылы болады. Содан кейін аптаның аяғына дейін жауын-шашынсыз ауа райы күтіледі. Ауа температурасы күндіз 35-40 градусқа дейін көтеріледі. Қалада және облыс аумағында төтенше өрт қаупі орнатылады. Құрметті көрермендер, аптаның алғашқы күніне қатысты айтар жаңалықтар легіміз осындай болды. Қадірмен дағайын астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман, сау болайық. ТДК 42 телеарнасы 16 тамызға арналған ауа райы мәліметін ұсынады. Орал қаласында түнде 20, күндіз 29 градусты көрсетеді. Ақтауда түнде 17, күндіз 27 градус жылы. Ақтөбе қаласында плюс 21, плюс 34 градус жаңбыр жауы ықтимал. Атырауда түнде 26, күндіз 39 градус ыстық.
Көкшетау қаласында түнде 15, күндіз 26 градус. Аздаған жауын шашын күтіледі. Қостанайда плюс 18, плюс 30 градус. Күн ашық. Қызылорда қаласында түнде 22, күндіз 32 градус. Павлодарда түнде 15, күндіз 26 градус. Күн бұлтты. Петропавл қаласында түнде 20, күндіз 28 градус. Жаңбыр жауы ықтимал. Талдықорған қаласында түнде 13, күндіз 27 градус жылы. Таразда плюс 18, плюс 27 градус. Өскемен қаласында түнде 11, күндіз 25 градус нөлден жоғары. Қарағандыда плюс 12, плюс 24 градус. Шымкент қаласында түнде 24, күндіз 34 градусты көрсетеді. Алматы қаласында түнде 20, күндіз 21 градус жауын шашын. Елордамыз Астана қаласында түнде 14, күндіз 27 градусты көрсетеді, күн бұлтты.